Армысыздар, эфирде әйелдер хабары және оның жүргізушілері. Мен Қырмызы Жексенбек және Мөлдір Нұрланқызы. Сәрсенбінің сәтті күнде қайта жүздесіп отырғанымызға қуаныштымыз көрермен. Бүгін берері мол хабар болғалы тұр, сондықтан бізбен бірге болыңыздар. Бүгін біз қазақ қыздарының ішінен ерекше дараланып психологиялық кітап жазып шыққан алғашқы психологиялық кітаптың авторы десек те болады, Камшат Бекжігітова ханымменен сұхбаттасамыз. Камшат ханым, студияға қош келдіңіз. Құрметті көрермен, өткен сәрсенбіде хабарымыз осы кісімен өрбіген болатын. Біз сол хабардың жалғасы ретінде сұрақтарды өткен хабардағыдай емес, ары қарай жалғасы ретінде жіберсек деген ойымыз бар. Егер көрмеген болсаңыз, біздің әлеуметтік желідегі Қазақстан Тараз телеарнасының көруге мүмкіндіктеріміз бар. Біз хабарымызды ары қарай жалғастыра берсек деген ойымыз бар. Өйткені әйелдің жыры да бітпейді, сыры да бітпейді. Біз бүгін түрлі тақырыптарда әңгіме қозғаймыз. Әйел туралы, отбасы туралы айтқаннан кейін баладан алысқа кетіп қала алмаймыз. Осы жерде бала туралы да, баланың тәрбиесі, балаларды неге үйретіп, қалай олардан біз ерекше тұлға жасап шығамыз. Сол жөнінде айтсақ. Бізге мысалы бұрын оқытқан жоқ осы психологияны. Жалпы менің балаларымда қазіргі таңда бір психологқа барып бір нәрсе болып жатыр деп айта алмаймын. Мен қазіргі таңда бұл қазір мына өзімді дамытып, өзіммен жұмыс істеп, сондай уже бастағаннан кейінгі екіншінен бір бұл бала тәрбиесіне кірісіп жатырмын. Бала тәрбиесі деген мен бірінші балаларыммен жаңағы осы бір 4 ай болды, үлкен екеуі 9 бітірді, қызым, ұлым, одан кейінгі қызым 7 бітірді. Екеуінің тапсырмасы қазіргі таңда өздерін іздеп жатыр. Яғни оларға сұрақ беріп қойдым, мен кіммін, маған не істеген ұнайды, өскенде кім боламын. Міне осы сұрақпен жай ойланбайды, олар жазба жұмыс істейді қазір. Жаңағы жазба жұмыстың бізге не қажеттілігі, не пайдасы бар, ой жұмыс істейді, ойланамыз жазып отырғанда. Жай бетіп, сен кімсің өмірде дегенде бір ауыз сөзбен жауап беріп кетуі мүмкін, анау ұнайды деп бір 5 минут сөйлескенде айтылуы мүмкін, ал енді мен арнайы уақыт беремін, оларға жазғызам. Жаз, кімсің? Менің балам, ол қайдан туды? Балам 9 бітіргеннен кейін мектеп оқымаймын дейді. Кім боласың балам десем, не қайда барғың келеді деп сұрасам, жаңағы ол бизнесмен болғысы келді. Ол жаңа есту ашқысы келді. Ол бір кезде спортсмен болғысы келді. Сосын анан қарадым. Олардың өйткені қазір ешқандай шектеу жоқ. Барлық саланы керемет армандай алады. Яғни, қайдағын айтпа, отыр десем, бала отырады. Бір айтады маған, екі айтады, отыр десең, ол бала бітті, армандауға да қорқа бастайды. Өзімізде болған нәрселерді, соттың баласы сот болады, қойшының баласы қойшы болады, әншінің баласы әнші болады деген сияқты бізде түсінік қалыптасқан. Сосын балам айттым, ал енді балам бизнесмен болғым келген. Неге? Не үшін болғым келіп жатыр деген сұрақ қойдым. Сөйтсем, жоқ, енді ресторан жасасам бір нәрсе, енді ойы шашыраңқы, соны жөндейін деп балаға бердім. Қағаз, бір дәптерді жазды, бала әлі жазып жатыр. Ананы оқимын да, мен бір дейтін нәрсе көрген жоқпын әлі. Міне, мына бала осы ғой деген сияқты. Сонымен ол бала кішкене өзі ойлансын дегенмен, екі қызым да ұлым да жазып жатыр. Енді кішкентай балаға келетін болсақ, ең кіші қызыма, мен соған қарап көп нәрсе үйренемін. Ананы, кіші ғана, ол бір менің мотиваторым десең де болады. Жаңағы, содан бір керемет күш қуат аламын. Ода ешқандай шектеу жоқ. Ол қорыққанды да білмейді. Ол мынау мүмкін емес деген нәрсені де білмейді. Оған барлық нәрсе мүмкін, қол жетімді сияқты. Сосын мен оны еркіндікке, яғни біз айтамыз, шашпа үйді шашпа деп артынан жинап бетіп, осы не жасай бересің ғой? Шашады үйді. Түгел шашуға оған еркіндік беріп қойғанбыз. Шашады. Тіпті үйдегі жаңағы балабақшадан келгенде суреттер жасап әкеледі ғой, бір залдағы тіпті қонақ келетін бөлмедегі бір нені өзінің стенд сияқты жасап қойған, жаңағы келіп суретін жабыстырады, жасап әкелген, көрмесі оның дейміз. Ана қыздар жылайды оған, құртты ма, бойды құртты бір нәрсені депші. Жоқ, Японияда, бұған мен не себеп көрді? Японияда мынандай бір не бар екен, балабақша. Баланы әкеп кіргізесің, 100 секция бар екен. Яғни, ана бала кіретті 2 ай, 3 ай ананың ішінде жүреді. Құммен жасайтын нәрсе де бар, пластилинмен жасайтын нәрсе бар, сурет салатын бар, музыкальный аспаптар тұрған жер бар, жаңа киім үлгісін жасайтын бүкіл нәрсе бар екен. 100 шақты секция бар. Бала соның ішінде 1 ай, 2 ай айналып жүреді екен дағы, керегін ұстайды екен өзіне. Сосын сол салада өзін табады екен. Яғни, менің балаларыма мен айтам, мектепті жақсы оқысаң, ол жақсысың сен.
бірақ жақсы оқымасаң ол сонымен бітті деген нәрсе емес балам, сен жаман деген нәрсе емес. Қалай сен оқығың келеді оқы, яғни сен қазір жақсы оқысаң апайыңды қуантасың, мені қуантасың, басқаны қуантасың, жақсы оқыды дегенмен. Ал егер де сенде басқа бір қызығушылық болып, сен сол салада кетіп қалып мектеп былай қалып жатса балам, ол сен бітті, сен жаман оқушы деген емес. Сен жалпы тіпті сол дипломды алмай-ақ та қой деймін. Жаңағы мысалға бір ойбай финансист или бір нәрсе деген сияқты нәрсеге түсіп, ондай маңызды емес балам. 1 жыл жүр, 2 жыл жүр, мен сені басқаша да оқытам. Өзім мысалға тауып беріп жасататын шығармын, жеке барып. Ең бастысы өзіңді тапшы деймін. Өзіңді тапта, сол саланың ең мықтысы бол. Өмірдің мәні сонда деп ойлаймын өзімше. Өзім деп ойламаймын, ол солай. Яғни балаға мүмкіндік беру керек, ешқандай қоймау керек. Шектеу, мысалға шектеу тек қоясың, енді бетімен жіберу деген сөз емес бұл. Яғни бұның баланың психологиялық тұрғыда өзін табуға келгенде ешқандай шектеу қоймауымыз керек. Болмайды, бүйтпе, сөйтпе. Біз сондаймен өстік қой жалпы. Біздің мамандығымызда қарап отырсаңыздар ата-аналарымыздан таңдап берген. Сен андай болсаң ғой, болмаса армандайды, сол кісілердің арманын жүзеге асырсын деген. Мысалға мен не алатын, өзім таңдайтын болсам, баламды шіркін мынандай болса ғой деп біреулерге қарап қызығып жасатқым келеді, бірақ мен балаға тастадым таңдауды. Яғни өзің таңдайсың. 9-дан кейін оққың келмей ме, жарайды балам. Сен маған бір нақты бір мынандай себеп тауып берші, оқымай-ақ қоятын, яғни менің балам өзін тапты, мен сол салада дамытайын бұл баланы деген сияқты. Егер балам тауып беретін болса, мен оқытпай-ақ қоямын, жаңағы сол салада арнайы мамандар жалдаймын ба, басқаша істеймін ба, мен баланы сол салада дамытар едім. Өз саласының ең мықтысы ол. Кішкентай қызымды да қазір қарасам, жаңағы суретті жақсы салады, бір кездері бір киім, құдая бір ойлап тауып киетін киімдерін қарасам керемет. Қазір мен қызым азаңда ертең балабақшаға баратқанда орысы бар, қазағы бар, доброе утро, қайырлы таң айқайлайды. Жаңағы здравствуйте, сәлеметсіз бе дейді. Енді кейде өкінішті жағдай, біздің қазақтар көбінесе үндемей кетеді. Жауап қайтармайды. Бізде де жиі болады сондай. Содан кейін мен аламдағы қызым маған сұрақ қойды. Неге маған сәлемдесіп деп айтпады ғой мынау дейді. Сосын айтамын, ол естімей қалған ғой, естімейді екен, естімей қалыпты деймін. Соны естімей қалады деп ойлаймын, қызым айқай-сап сәлемдесетін шығарды, елдің бәрі естімейді деп ойлайтын болса керек. Онан кейін ол қыз айтады, мен принцессамын, мен бақыттымын, мен әдемімін деген сөздерді қазір ол айнаға қарап еркін айтады. Сосын орысша тисең терекке, тимесең бұтаққа, я очень хочу дала дей салады. Болды, жете ма, жетпей ма, ондай жоқ, комплекс жоқ ода ешқандай. Ұят мынау күледі деген нәрсе мүлдем жоқ. Сондықтан ол дұрыс деп есептейсің. Ол дұрыс. Сондықтан мен ойлаймын, жалпы баланы еркін жіберу керек екен. Соны түсіндім. Еркіндік. Еркіндік керек. Еркіндік аса қажет. Өте қатты қажет бізге. Тамаша. Кәмшат ханым, қызғаныш жайында айтсақ. Қызғаныш қажет па? Қызғаныштың пайдасы бар ма? Жалпы онымен күресуге бола ма? Нағыз қызғаншақтың бірі мен болған шығармын деп айтайын, айттық қой, өзін өзі жеңген адам, өзінің әлсіз тұстарын жаңа жеңген адам ең бақытты адам деп, сондай бір жаман әдетімнің бірінен айырылған адаммын. Яғни бұл қызғаныш деген қандай да бір сезімнен туады. Яғни қызғанышты мысалға егер әйел адамға қатысты етіп алып қарайтын болсақ, ол күйеуін қызғану. Одан кейінгі нәрсе, жалпы өмірде алып атсақ, өзіңнен сәл өсіп кеткендерді қызғану деген нәрсе болады. Бұл мына жүректе бір нәрсе тұрады, қызғаныш, көре алмаушылық деген нәрсе. Бұл бір мынандай тас сияқты болып тұрады деп айтар едім. Мен қазіргі таңда солай түсінерем. Енді одан қалай айырыламыз? Кез келген, былай тренинг қып не қылсақ та болады мысалға, кез келген бойымыздағы жаман әдет бар. Соны аламызда бір қағазға жазамыз. Ұнамайтын. Ешкім, мысалы мен көріп тұрған жоқпын, я болмаса қырмызыныкін сіз көріп тұрған жоқ, сіздікін қырмызы көріп тұрған жоқ. Тура сол сияқты әркім өзінің жеке жаман ұнамайтын әдетін жазады. Соны жазамыздағы қандай болғым келеді? Бұның қарама-қарсы жағы бар. Бізде өмірде кез келген нәрсенің ақ, қара, жақсы, жаман деген сияқты қарама-қарсы нәрсесі болады. Сол сияқты тура солай жақсы жағын жазамыз. Яғни қызғаныш, кеңпейіл, жаңағы көпшіл, солай жазамыз. Енді ол жай жазып қойғанда болмайды. Қызғанышты мен қалай жұмыс істеткіземін? Жазғызамын, жаңағы өздерінің бойындағы
жаман қасиеттерінің барлығын жазғызамын, әдеттерін. Сөйтемін дағы соның қарама-қарсы жағына бірден 10 бола ма, 5 бола ма түгел жақсы әдет, соның қарама-қарсы әдетін жазғыздыртамын. Оны аламындағы енді мынаны жырт. Болды, рахмет. Мен 33 жасқа дейін, я болмаса 35 жасқа дейін жүргенде сендер менімен бірге болдыңдар. Мен әбден сендердің жемістеріңді көрдім. Жеткен жерім, міне отырған жерім қазір. Сондықтан мен сендерден бүгіннен бастап қоштасамын. Арылам сендер. Иә. Мен бүкіл осы қасиетімнің бәрін өзімнің бойымнан шығарамын. Сөйтемін да орнына мен басқаша қасиеттер сабамын. Басқаша әдетті пайда қыламын деп жыртып отырып, тура осылай сөйлеп отырып, жаңа жыртамыз да өртеп шығарамыз. Бұл психологиялық тұрғыда, яғни бұл тақырыпқа тағы да кешірімді қосса да болады. Кешір. Ренжіген адамдардың барлығында тура солай жазып, қазір бүйтіп қарасаң, ой, вроде ешкімге кек сақтап жүрген жоқпын. Я болмаса сақтап қалғандар бар, бір соған ғана өкпелеп жүрген сияқтысыз. Жазып отырғанда адамдардың ең азы 4-5 А4 форматта қағаз жазып шығады. Жылап еңіреп отырып, не бір өкпесі, не бір реніштері жаңағы пайда болады. Өздері ұмытып та қалған бар өмірлерінде. Оның барлығы қай уақытта егер білесіз, сіз сол адамға ренжіген бір 15 жылдан кейін сол адамды көргенде сақ етіп есіңіз кетеді. Мынаның жасаған маған сондай иттік-ай сол кезде. Ұмыттым десең де, бірақ көрген кезде есіңе түседі. Міндетті түрде бар. Көкейде бар нәрсе. Сонан кейін адам алады да жаңағының бәрін жазасыз, шығарасыз. Бұл мен ойлап тапқан емес, әлемдік психологтардың ойлап тапқан өткенді, жаңағы жаман өткен әдеттеріңді, өткен өзіңнің өмірге деген өкпеңді, адамдарға деген өкпеңді өзіңнен шығару деген бір әдет. Бұл өкпе деген, кек деген, жаңағы реніш деген, әдет деген нәрселер бұл бір бүйрегің я бауырың сияқты ұсталатын нәрсе емес, бүйтіп кесіп, жаңағы ісік емес та, алып тастап, кесіп, операция жасатып жаңағыдай шығарып тастайтын. Бұл сезім, бұл адамның бойында қандай да бір уақиғаға қатысты болған бір сезімдер пайда болған. Сондықтан соны алып шығарып, жазып шығарып тастайсыз. Мен өткенді өзімнен босаттым. Маған барлығын кешірген ұнайды деп жазып, жаңағы шығарып, өртеп, жыртып істейміз. Содан кейін аламыз да жалпы жазасын. Ойлану керек сол кезде. Маған осының бәрі керек па? Осының бәрін өкпе-кек қып сақтап жүргенде кімнің қай жері қисайды? Өзімнен басқа, ойлап қалғанда өзімнің ғана жаным ауырды, жүрегім сол етіп бір шым еткен нәрсе пайда болады. Осы өкпе, кек деген сияқты нәрселерден аурулардың пайда болатыны. Өтсе бұл жалпы кез келген ауру адамның жаңағы өткенінен, яғни өткенге деген қандай да бір қалып кеткен дақ, өкпе, реніш. Сол нәрсе сен оны уайымдай бергеннен адам ұйқыдан арылады, дұрыс тамақтан арылады. Әсіресе депрессия деді ғой, жаңа менің жағдайымда да мысалға түнде ұйықтамаймын. Міне бір 6 ай уақыт мен түнде ұйықтамаймын. Таңға дейін жылаймын, бүйтемін деп ешкімге айтпаймын. Ешкімге айтпаймын оны. Бір аянышты сорлы адамға көрінгім келмейтін бір қазақтағы бір қанымызда бір қасиет қой жаңа, намыс деген, сыртқа білдірмей, ішім түтін, сыртым бүтін болып жүрген адам. Далаға мүлдем шықпаймын, адамдармен араласпаймын. Терезенің бәрі жабық, жаңа ешкім көрмей-ақ қойса екен, тез кеш батса екен. Яғни таңға дейін ұйықтамаймын, таң намазда Құдайдан бір нанға ақша сұрап тілеп, жылап еңіреп жатам. Сөйтіп түске дейін балаларым сабақтан келгенше ұйықтаймын. Солар теледидар көрген уақытта тұрамын. Сөйтемін де ары қарай бір тамағымды істеп, бір нәрсе өмір өтіп жатыр былайша айтқанда. Ол мен жүре беретін болса, мен ауру адам болар едім. Яғни бұл ұйқы деген нәрсенің өзі, бездер, ол түнгі ұйқы өзінше бір ерекше нәрсе. Қазір мен ол нәрсені өте алда айта кетеміз, жаңағы өте адам баласына қажетті миды жұмыс ету үшін керекті дүние. Мен ауру болар едім. Ауру болып өмір бойы біреуді кінәлар едім. Мен ауруған сол деп, жеткізген сол адам деп. Яғни өкпе деген нәрсе, реніш, кек деген нәрсе бұл адамның, соны ұстап жүрген адамның өзіне ғана зияны тиеді. Басқаға оны жасап кеткен адам мүлдем ұмытып та кетуі мүмкін. Өкпелеттім-ау деп ойламауы да мүмкін. Сондықтан орысша айтқанда пофигизм деген болады, ішкі. Яғни маған бәрібір, былайша айтқанда жеңіл қарау керек, жеңіл қабылдау керек ол нәрсенің бәрін. Қазіргі таңда көптеген отбасылармен, әйелдермен жиі сөйлесіп жүрсіз. Біздің қазақ отбасында қазақ әйелдеріне қандай проблема белең алып тұр?
сіздің пайымдауыңызша? Бұл жаңағы үлкен тақырып тағы да. Мен жалпы айтамын, мына кітаптың әрбір тақырыбына бір кітап жазатын нәрсе. Бұны мен бір қазір қазақ әлеміне бір әліппе ретінде жібергендеймін да. Жалпы осындай нәрсе бар, қысқа нұсқа жаңағы. Кейін таралуы да мүмкін. Бөлек таралады. Мен оған сенімдімін, өйткені жеке тоқталатын нәрсе барлығы. Сонда жаңағы әйелдердің келген, жаңа айттым ғой, хаттары мені тезірек кітап жаз. Өйткені мен жалғыз келіп жатқан алғыс хат, күніне 15-20 алғыс хат алсам, 100 сұрақ келетін шығар күніне. Бүйттім, сөйттім. Бұл бар ғой, бірінші кезекте жаңағы отбасы, жаңағы әйел адамға тікелей қатысты. Бірінші нәрсе біздің әйел адамдарының білімсіздігі. Біз білім дегенге әкеп қойып қоямыз, диплом, қос диплом бар адамды білімді деп ойлаймыз. Иә, дұрыс айтасыз. Сондықтан мен айтар едім, бұл жерде әйел адам бұл бір сырсандық сияқты, бір кітап болу керек өзінше. Күйеуі үйге келгенде оқып бітіре алмай жатқан, бір күні мына жерін танып біліп жатса, ертесіне басқа қырын көретіндей. Яғни мен әйел адамдарға не деймін? Бірінші өзіңмен жұмыс істе деймін. Өзіңді жақсы көр. Еркек адам барын біраз уақытқа ұмыт, былай қойып қой барлық нәрсені. Сөйтті, мына кітапты оқисың ба, басқаны оқисың ба, өзіңді таны, біл, қыр-сырыңды, өзің қызықты бол. Сол кезде сен 24 сағат күйеуіңнің телефонын аңдып отырмайсың. Өйткені сен өзіңмен жұмыс істеп, өз әлеміңді тауып алдың да, өзіңнің қыр-сырыңды танып біліп, сенің күйеуді аңдуға мүмкіндігің де жоқ, уақытың да жоқ. Қазіргі әйелдерде не? Бір ғана мида, жалпы мен айтам, мида бірнеше менеджер бар. Бірнеше емес, миллиардтаған менеджер бар деп. Бұны ғылыми түрде нейрондар деп айтып жатады ғой. Мен жаңа қазақша жалпақ тілде түсіндіру үшін менеджер деймін. Сенің басыңда, миыңда бірнеше менеджер бар. Сенде қандай менеджер жұмыс істеп жатыр? Таңертең күйеуіңді жұмысқа шығарып салу, тамағын беру, балаларды мектеп или үйдегі балабақша, күнделікті тіршілікте ғана менеджер жұмыс істеп жатыр. Басқа менеджерлер ұйықтап жатыр. Сен өзіңді тани басаш, бір менеджер ойнады. Міне әдемімін деп сені көзіңе көрсетіп, ішіңнен түрткі пайда бола бастайды. Одан кейін өзіңнің қыр-сырыңды аша бастасаң, ол кезде тағы да қосылады іске. Сөйтіп келесіңде сен тіл үйрен, үйде отырсың, үлкен мүмкіндік, өзіңмен жұмыс істеуге үлкен мүмкіндік. Жаңағы жеңгем деп айттым ғой, менің осы бағдарламаны көрсе күлетін шығар, өзі туралы айтылғандықтан. Мен сол кісіге жаңағы Луиза Хиді танып білгеннен кейін кітабын, 2 кітап бердім. Біреуін үйге келгенде сыйладым, екіншісін өзі барған кезде үйіне барғанда апарып бердім. Сонда жаңағы мамам дейді, ой, сен ерке. Мен айтам ғой, сен ананы оқымайсың ба, тыңдамайсың ба, ютубтан қарамайсың ба десем, ой, сен еркесің ғой дейді маған. Сен еркенсің ғой, сен сияқты қақтан, мен мыналармен бірге қақтан оқимын, қақтан бір нәрсе көресің дейді. Сосын бір күні үндемей үйіне барған кезде, таңертеңнен кешке дейін сол кісі немен айналысады осы? Мен еріккен ақыры өзіммен айналысады екенмін дедім да. Бұл немен айналысады екен деп бақыладым. Әдеттегіндей тұрады, еркек елін сағат 10-дарда өзі тұрады, енді оны ешкім не жатқан жоқ. Жаңағыдай тұрады. Сосын бала шағаның тамағы, үйін жалай береді, кешке дейін жинай береді. Одан кейін бараттағы, сосын баратта тамақ істеу, жаңағы бала аш қалып қалуын керек, күйеу аш қалмау керек. Сосын кейінгі бір сериалды жібермей көреді. Мен еріккенмін. Оның күйеуі жаңа тамағын бәрін қамтамасыз етіп отыр ғой, ақшамен бас ауырмайды. Мен мысалға енді бала шағаның да қамын ойлауым керек. Тамақты да істейсің, тамақты табуым керек. Оның кейін оған қосымша өзіммен айналысам. Жаңағы білім алам, ізденем, үйтем. Қазір енді 2 тіл үйреніп жатырмын қазіргі таңда. Сонда жаңағы қарасам, мен еріккен екенмін да, ол ерікпеген, жаңағы ол зайынты адам, қолы бос емес адам, шаруасы көп, сериал көреді. Әр сериалы 1 сағаттан болатын, үндінің, түріктің, жынданып кетуге болатын киноларын көреді. Шын айтамын. Естісе тура, естіп, кішкеде не қылсыншы деп жаңа айтып отырмын да, жеттін деп. Қазір енді менің кітабымды оқып, кішкене білмеймін, өзін-өзі қолға алатын шығар, бірақ әлі де байқаймын, сериалдарды көп көреді. Мына үнінген әлеуметтік желіде отыру деген дерт болды. Дерт. Өте жарайды, керек дүниеңді ал. Мен мысалға қырмызынды оқып, мөлдірде мысалы мен өзіме керек нәрсені таба аламын. Оқып, өзіме сол жерден бір нәрсе табуыма болады да, бұлар кейбір адамдар бар, комментарий жазып отырады ғой. Біреулермен ұрысып отыратындар бар екен. Жалпы мен бір 5-6 адамға тіркелгенмін, онда да бүйтіп көріп, қызыға мынаның парақшасынан. Тіпті суретіне қарап та бір нәрсе үйренуге болады ау деген адамдарға бір тіркелген жайым бар да.
соның өзін қарауға уақытым жоқ, шынымды айтсам. Тіпті өзім пост жазуға уақыт таппаймын да. Ал енді келіншектерге алтын сырға, жаңа қазіргі маған келіп жатқандарын айтам. Одан кейін мына осы бағдарламаны көрсе айтам. Сіз өзіңіз қызықты болсаңыз, сіз өзіңіздің қыр-сырыңызды ашсаңыз, сіз ешқашан ер азаматтың жаңағы басқа жаққа кеткенін, телефон қарау, аңду деген сізде болмайды да. Мысалға да, сен нені іздейсің, соны табасың. Аңдыған сайын сен қандай да бір оқиғаға тап болып, түбі әкеліп ұрыс сенің айтқаның рас болып шығып, көздегенің. Өйткені сен соны көздедің. Сен соны күндіз-түні уайымдадың, ойладың. Ананың келген әрбір қылығы саған соны әкеп көрсетіп тұр да, жаңағы. Біреулер киімі бір шығып қалса, шаршап келіп, енді расында еркек адам шаршап келіп тұрған шығар. Тіпті телефон көтермей қалса, мысалға, ол әкеледі, бітті, мида жұмыс істеп жатыр, саған бұл көтермеді, бұл бүйтіп жатыр, қазір сосын сөйтіп жатыр, сосын көтермей жатыр. Сен өзіңмен айналыс. Сен өз әлеміңді тап, өзің қызықты бол. Ер адам сенімен сөйлесуге қызық болады. Сен оны қинап әкелмейге, ол өзі жүгіріп келетіндей болу керек та. Саған ол басқа жағы қызық емес, сен қызықсың. Сенің әңгімен қызық. Сенен ер адамға не бір ауыз мен саған сенемін деп шығарыпсаш, мен саған сенемін деп оған қанат берді. Мен сені күтіп отырамын. Онсыз да біледі, үйде сеніп отырған адам күтіп отырған. Қандай әрекетке барса да, оған сеніп отырған. Сол нәрсені құлағына жеткізу керек та. Ісіңмен, қимылыңмен, бір ауыз сөзіңмен болды. Бәрекелді. Сондай-ақ Камшат ханым, оңбалсаға да отырып қалып жатқанда қыздар бар. Оларға қандай ақыл кеңес айтар едіңіз? Кім болса соған алса ол текпетуге дайын болып тұр. Қыздарымыз. Иә. Өтпей қалды дегенше күйеуге тию деген бір құрсын күйеусіз қалды дегенше одан да ажырасып келді деген нәрсе жақсы екен деп айтқанымды да естіген. Жалпы бұл нәрсе мен айтар едім, тағы да қыздар өздерімен жұмыс істеу керек, өзімізбен жұмыс істеу керек. Одан кейін психологияда бір нәрсе бар, қалаған кез келген қалаған өміріңнің сценарийін жаз. Біз жалпы актермыз, мысалға сізге бүгін осындай нені кез келген сомдап шығасыз, былай жатқанда кинодағы, оны былай қарауға болады, кинодағы кез келген актерді алыңыз, или же кез келген әншіні алыңыз. Оған мысалға бір күн ән тақырыбы берілгеннен кейін, текст берілгеннен кейін, ол алады да бір орындайды да, оны бет жұлдыз болып, я болмаса жаңа керемет болып жеткізбейді ғой, бір ай, екі ай қайталау, дайындалу, ана образға кіреді, ол әнді сезінеді. Немесе жаңағы актер рөлді сезінеді. Рөлді сезініп, бәрін өткізіп, бір керемет шынайы өмірде сондай сияқты ғашық болып атамыз, бір рөлдерге. Тура сол сияқты саған қандай өмір керек, сол өмірдің жаңағы сценарийін жаз деп айтамын. Өзіңнің қалайтын өмірдің сценарийін жазда, күнделікті қайтала, оқы, айнаға қара, сезін. Сол кезде, яғни бұны жаңағы автордың кім екенін білмеймін, бірақ былай айтады. Бүгін, ертең кім болғың келеді? Бүгін сен өзіңді солай ұста дейді. Мүмкін бір өзімізге жақынырақ рөлдерді алуымыз керек шығар, мүмкін біреудің патшайым болып, елден ерекше ой ойлауы керек пе, керек жоқ па? Жоқ, былай. Өзінің мүмкіндікке қарай ойлаймыз. Сіздің мүмкіндігіңіз шектеусіз. Сіз білмейміз, біз білмейміз. Мен жалпы адам мақсатсыз қиял болып ауысып кетеміз. Жалпы адам баласы егер өзін табатын болса, мысалы Алла тағаланың бізге берген, орысша айтқанда дар дейді ғой, мысалы талант, жаңағы ішіміздегі қыр-сырымыз, бұл бар ғой, біз өліп біткенше таусалмайды екенбіз, оның бәрін ашып шығарып. Ең бастысы табуымыз керек екен. Яғни сіз жаңағы кез келген қыздан сұрасам, қандай жігітті қалай десем, бизнесмен, ақшасы көп, жұмыс арақ ішпейтін, темекі шекпейтін, жұмысы жақсы, спортсмен, денесі әдемі, бойы ұзын. Сен принц, былайша айтқанда, қазіргі заманның принцін жаңағы Ханзаданы қалайды, Ханзада барып, алба-жұлба бір бабай-ағаға жаңағы мыстан кемпірге барып таппамайды ғой. Ханзада жаңағы қаншайымды іздейді. Тура сол сияқты сен қаншайым болуың керек. Ханзаданы қалайды екенсің, қаншайым болуың керек. Яғни бірінші сен көз қарасыңды, өз әлеміңді өзгерткенде сенің ортаң міндетті түрде өзгереді. Сен яғни Ханзадалар жүретін ортаға тап болуың мүмкін.
болмаса сен өзіңді іздеп жаңағы бір мақсат қоясың да солса, мен қыздарға көбінесе айтамын, өздерің тауып мақсат қойыңдар. Сен мақсат қойғанда сен базарда я болмаса бір нелерде бүйтіп жүрмейсің бұрынғыдай да. Ана екі әйелдің басы қосылып алса үшіншінің соры дегендей отыра қалып бір жаңа керек емес теманы әңгіме айтты. Сен уже білім іздеп жатқан адамсың, сен өсіп жатқан адамсың, сен сондай адамдарды өз өміріңе тарта басасың. Бұл жалпы өмірде физикалық тұрғыда небір заңдылықтар бар ғой, сол сияқты тартылыс заңдылығы деген нәрсе бар. Алқаш алқашты тартады өміріне, жазушы жазушыны тартады, әнші әншіні. Тура сол сияқты сен кімсің, сол адамды өзіңе тартасың. Қазір айналаңда қандай адамдар бар? Либо сен сол адамдарға қарап, соны өзгертуге, көмектесуге. Мен өзім солай айтамын да, менің алдыма келген адам, мен оны қабылдамаймын. Қалай жылап атсын әңгімесін, мен ол адамға барынша әңгімемді айтып, оның бір 5 минутқа болса да көзқарасын өзгерте жіберемін. Сол сияқты сен өзің өзгерген кезде ортаң да өзгере бастайды. Ортаң өзгерген кезде Ханзадаға міндетті түрде енді айнаға қарап кешке дейін айтып отырып, мен әдемі, мен сұлумын, мен кереметін, маған мынандай адам керек, мынандай адам керек, мен бүйтем, мен сөйтем деп отырып алып, неғанда есіктен Ханзада қағып келмейді. Сондықтан әрекет жасауымыз керек міндетті түрде. Арнайы бұл туралы жаңа қыздарға бір курс дайындап жатырмын. Содан кейін қыздарды бір Ханзадаға сатамыз деген ойдамын. Бәрекелді. Ісіңіз жүзеге асып, біздің Қазақстанда оң жақта отырып қалған қыздардың санын азайтуына септігіңіз тиер деген ойдамыз. Мен жаңағы сұраққа қайтадан оралғым келіп тұр. Енді кішігірім ғана айтып кетіңізші, статистикаға бөліп, жүздеген сізге сұрақтар келеді әйелдерден. Мәселе неде жатыр? Жаңағы басым көпшілігі неде жатыр? Ақшада ма, қызғанышта ма, жоқ әйелдердің жаңағы өз-өзін күте алмауында ма, білімсіздік біреу. Неде жатыр мәселе? Ең бірінші мәселе бұл білімсіздікте, екінші нәрсе отбасы мәселесі, яғни ақша жоқ. Жаңа күйеуім жұмыс істемейді, күйеуім бүйтпейді, күйеулеріне не қыла береді. Онан кейін әйелдердің өздерінде. Бүйтіп тыңдап отырсаң, әйел қызықсыз болып кеткен. Әйел қызықсыз болып кеткен. Яғни қызық емес, мен де жалығып кетемін ондай мяу әйелден, былайша айтқанда. Мен де жалығып кетемін, сіз де жалығып кетемін. Қош соны тыңдай бересің. Сол сияқты бұнда жаңағы әйел адам қызықсыз болып кеткенбіз. Сол әйел адам бір ерекше болуымыз керек, қызықты болуымыз керек та. Оның бір қыр-сыры, орталық қызықты болу үшін, сондай ортаға түсу үшін бірінші өзіңнен баста. Кез келген мәселе өзіңде, ішікте, өзің қандайсың? Мына сыртындағы адамдардың бәрі бұл менің айнам болды. Сыртқы нәрсенің барлығы, құбылыстың бәрі бұл менің айнам. Мен қандаймын ішімде. Бізде көбінесе айтады ғой, сыртым бүтін, ішім түтін деп жатады да. Керісінше болу керек. Сыртыңыз сіздің ол маңызды емес, іште керемет болып жатса, сізде ішіңіз бүтін, ішіңізде толыққанды махаббат, ішіңізде толыққанды мейірімділік, керемет, қуаныш, бақыт болса, сыртта тек қана соны шашып жүресіз. Яғни кез келген адам болмаса әйел өзі бақытты болса, ол жан-жағында нұрын шашып бақытты. Иә. Соның қандай да бір дәнін шашып кетіп жүрген жерінде. Пайдалы қыз-келіншектерге айтылатын мәліметтер де көп. Біз тағы да сізді осы Таразға қонақ қылып келіп қалған кезде міндетті түрде сізбен сұхбаттасамыз деп ойламыз. Құрметті көрермен, Жамбыл облысы таланттылардан кенде емес екенін бұдан бұрын да білетін боламыз. Сондай таланттылардың қатарына сіздің де қосылғаныңыз біз үшін абырой. Көп рахмет. Кәмшат ханым біздің жерлесіміз, қаламыз қарымды болып, әрі қарай да әдемі дүниелер жазып, осындай өмірін өзгертетін адамдардың сондай бір сауабын алып отырудың өзі үлкен бақыт менің ойымша. Кәмшат ханым, жазар дүниеңіз көп болсын, біз сізді оқи берейік. Келесі кездескенде сіздің екінші кітабыңызды күтетін боламыз. Екінші сатыға қарай көтерілейік. Көп рахмет, сіздерге де шақырғандарыңызға көп рахмет. Жаңағыдай туған жеріміз ғой, былайша айтқанда. Қандай да бір ауыл-ауылды аралап, жаңағыдай сондай бір демеулер болып жатса, мысалға өздері ұйымдастырып, мен әрдайым тегін ешқандай несіз қол ұшын беруге дайынмын. Сіздерге көп рахмет. Сізге де келгеніңізге көп рахмет дейміз. Аман сау болыңыздар. Көп рахмет.